Ау? Жоқ, не үшін? Жоқ, ол керек емес ол. Оны уже тексердік қанша рет. Бастай береміз онда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وإمامنا وقدوتنا وقرة عيوننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله الله تعالى قالوا من إمام نوويدن الله ол кісіге разы болсын Әл-Әзкар атты кітап бойынша өтіп жатқан дәрісімізді ары қарай жалғастырамыз. Әзкар кітабы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан келген дұға зікірлерге қатысты кітап. Және біз сіздермен 15-ші бапқа келдік. Баптың атауы Бабус салами литтахаллули минас-салах. Намаздан шығу үшін сәлем беру бабы. Имам Науави рахмахуллах айтады: "И'лам анна ас-салама литтахаллули минас-салати рукнун мин арканиха ва фардун мин фурудиха ла тасихху илля бих. هذا مذهب الشافعي ومالك وأحمد وجماهير السلف والخلف والأحاديث الصحيحة المشهورة مصرحة بذلك بل намаздан шығу үшін литтахаллул дейді. Тахаллул деген яғни басқа әрекеттер адал болу үшін деген мағынаны білдіреді. Жалпы адам сәлем беріп намазын тамамдайды. Намазын тамамдағаннан кейін оған намазда рұқсат болған дүниелер, рұқсат болмаған дүниелер рұқсат болады. Намаздың ішінде сөйлеуге рұқсат жоқ, намаздың сыртында сөйлеуге рұқсат деген сияқты. Солайша ол адам намаздан шығады. Енді бұл жерде имам Науави рахмахуллах Шафиғи мазхаб бойынша айтып жатыр. Біз Ханафи мазхабын ұстанатын болғандықтан да біздің имамдарымыздың өзінің бұл мәселеге қатысты айтқан үкімдері бар. Енді бізде бұл фиқх сабағы емес, сол үшін де бұл мәселеге біз тек қана бұл кітапқа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан келген дұғалар, зікірлер тұрғысынан келеміз, сол тұрғыдан қараймыз. Ал фиқхи үкімдерді өзіміздің имамдарымыздың кітаптарынан аламыз. Мазхаб имамдарының кітаптарынан аламыз. Енді бұл жерде имам Науави рахмахуллах Шафиғи мазхаб болғандықтан да өзінің мазхабына сай айтып жатыр. Ол кісі айтады: намаздан шығу үшін сәлем беру намаздың бір рукыны және намаздың парыздарының бірі, онсыз дұрыс болмайды дейді. Бұл имам Шафиғидің, Маликтің, Ахмадтың және салаф, халаф, жумхур ғұламаларының көзқарасы. Бұл жайында сахих белгілі хадистер келген дейді. Қазір айтқандай, бұл Шафиғи мазхабы бойынша. Ал біздің мазхабтың имамдары бұл мәселеге қатысты басқа көзқарасты айтады. Енді бұл фиқх сабағы емес, сол үшін де оған тереңнен кірудің қажеті жоқ. وَاعْلَمْ أَنَّ الْأَكْمَلَ فِي السَّلَامِ أَنْ يَقُولَ عَنْ يَمِينِهَا السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَعَنْ يَسَارِهَا السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ. Біл, сәлем берудің ең кемел жолы, яғни кемел түрі, бұл оң жағына және сол жағына «Ассаламу алейкум ва рахматуллах, ассаламу алейкум ва рахматуллах» деп сәлем беру дейді. وَلَا يُسْتَحَبُّ أَنْ يَقُولَ مَعَهُ وَبَرَكَاتُهُ. Және онымен бірге وَبَرَكَاتُهُ деген сөзді айту жақсы көрілмеген дейді. Жақсы көрілмеген, яғни айтпаған дұрыс дейді. لأنه خلاف المشهور عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن كان قد جاء في رواية لأبي داود وقد ذكره جماعة من أصحابنا. Өйткені ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан өте кең түрде белгілі болған пайғамбарымыздан келген хадистерге қайшы дейді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сәлем берген кезде «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» деп айтатын болған дейді. Енді Абу Дауудта
сондай бір риуаят келген екен имам Абу Даудта, ол жерде уа баракатух деген сөз қосылған дейді, бірақ لأنه خلاف المشهور عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан келген негізгі риуаяттарға қайшы дейді. Пайғамбарымыздан белгілі болған сәлемге қайшы дейді. Имам Ибн Хаджар ал-Асқалани енді Шафи мазхабында басқа көзқарасты айтады, бірақ жалпы бізде қалыптасқаны сол, сәлем берген кезде ассаламу алейкум ва рахматуллах деп айтамыз, артық еш нәрсе қоспаймыз. Және біздің имамдарымыздан кейбіреулер айтқан бұны дейді, яғни ва баракатух деген сөзді қосуды дейді. Бұл Шафи мазхабындағы ғұламалар. Минхум имамул харамайн, олардан имамул харамайн дейді. Имамул харамайн деген Шафи мазхабында имам Джуайниге қатысты, Меккеде және Мадинада сабақ берген. Сол үшін де имамул харамайн, екі харамның имамы деген атаққа ие болған. Және وزاهر سرخسي والروياني في الحلية. Шафи мазхабының ғұламалары Захир деген кісі және Руяни деген кісі Хилия кітабында ولكنه شاذ والمشهور ما قدمناه والله أعلم. Бірақ бұл негізгі риуаяттарға қайшы, ал белгілісі ол біз айтқанымыз дейді. Яғни ассаламу алейкум ва рахматуллах деп сол сөзбен шектелу, артық еш нәрсе қоспау. Аллаху а'лам, Алла білушірек дейді. وسواء كان المصلي إماما أو مأموما أو منفردا في جماعة قليلة أو كثيرة في فريضة أو نافلة. Және намаз оқыған адам имам болсын, ұйушы болсын, жалғыз болсын, аз немесе көп жамағатта болсын, мейлі парызда болсын, мейлі нәпіл намазында болсын, ففي كل ذلك يسلم تسليمتين كما ذكرنا. Барлығында екі сәлем береді дейді. Яғни екі жағына сәлем береді. Ассаламу алейкум рахматуллах, ассаламу алейкум рахматуллах деп. وَيَلْتَفِتُ بِهِمَا إِلَى الْجَانِبَيْنِ. Және екі жағына бұрылады дейді. Оңға солға бұрылады. وَالْوَاجِبُ تَسْلِيمَةٌ وَاحِدَةٌ. Уәжіп болғаны бір сәлем дейді. وَأَمَّا الثَّانِيَةُ فَسُنَّةٌ. Ал екінші сәлем сүннет дейді. لَوْ تَرَكَهَا لَمْ يَضُرَّهُ. Егер тастаса зияны жоқ дейді. Яғни намаз онымен бұзылмайды. ثم الواجب من لفظ السلام أن يقول السلام عليكم. Одан кейін сәлемдегі уәжіп болған, яғни міндеттісі ол ассаламу алейкум деген сөз дейді. Ассаламу алейкум. Яғни ва рахматуллах ол уәжіп емес дейді. ولو قال سلام عليكم. Егер ассаламу емес сәламун деп айтатын болса, لم يجزئه على الأصح. Оның бұл айтқаны дұрыс болмайды дейді. Айтқаны, яғни бағанағы сәлемнің орнын баспайды дейді. Алал асах, ғұламалардың арасындағы дұрыс көзқарас бойынша дейді. Валау қала алейкумуссалам. Егер ассаламу алейкум емес, оның орнына алейкумуссалам деп айтатын болса, яғни алейкумды алдына қойып, ассаламды артына қойып айтатын болса, әджзааху алал асах, дұрысырағы сәлем мойнынан түседі дейді. Фалау қала, егер ассаламу алейка деп айтса, فلو قال السلام عليك أو سلامي عليك, немесе سلامي عليك деп айтса, немесе سلامي عليكم. Бұның мағыналары ассаламу алейка саған сәлем болсын, سلامي عليك менің саған сәлемім болсын, أو سلامي عليكم менің сендерге сәлемім болсын, немесе سلامуллахи алейкум, أو سلامуллахи алейкум сендерге Алланың сәлемім болсын, أو سلام عليكم немесе сәламун алейкум десе, ассаламу алейкум емес, сәламун алейкум десе, биғайри тануин, тануинсіз, ау қала ассаламу алейхим, немесе ассаламу алейкум орнына алейхим деп айтатын болса, яғни оларға сәлем болсын деген, лам юджзиуху шейун мин хаза била хилаф. Олардың ешқайсысы сәлемнің орнына жүрмейді дейді. Ва табтулу салатуху ин қалаху амидан алиман фи кулли залик. Және егер мағынасын біліп тұрып әдейілеп айтса, намазы бұзылады дейді. Илля фи қаулихи ассаламу алейхим. Тек қана оларға Алланың сәлем болсын деген сөзі, егер солай айтып қалса, фаиннаху ла табтулу салатуху бих, онымен намазы бұзылмайды, лианнаху дуа, өткен ол дұға дейді. Яғни оларға Алланың сәлем болсын деген дұға. Ал енді саламун алейка, саған сәлем болсын деген, бұл не болып есептеледі? Жалпы, яғни үшінші тарап емес, тікелей біреуге сөйлеп жатқандай боласың. Бұл жерде енді бұл дұға ретінде де жүруі мүмкін.
немесе біреуге сөйлеу ретінде де болуы мүмкін. Сол үшін де онымен намаз бұзылады деп бағана имам Науауи айтып жатыр. Ал егер қателесіп айтса, лам табтул, намазы бұзылмайды. Вала яхсулу тахаллулу минас-сала. Алдыңғы сөздерді қателесіп айтса, намазы бұзылмайды, бірақ онымен намаздан шықпайды дейді. Ассаламу алейкум деп айту керек. Сол кезде намаздан шығады дейді. Бәл яхтажу иля истинафи саламин сахих. Артынан дұрыс сәлемді алып келу керек. Валау иқтасара ал-имаму аля таслиматин вахида атал маъмуну бит-таслиматайн. Егер имам бір жағына ғана сәлем беріп, екінші жағына сәлем бермесе, онда артындағылар не істейді дейді? Екінші сәлемді өздері айтады дейді. Екінші сәлемді өздері айтады. Енді бұл жерде умраға барған кездегі жаназа намазы еске түседі. Білесіздер, олар жаназа намазында Хамбали мазхабында қанша сәлем береді? Бір сәлем береді. Әр намазда жаназа болады, және жаназада олар бір жағына сәлем береді. Сол кезде сіз өзіңіз ассаламу алейкум деп екінші жаққа сәлем бересіз. Мына жерде имам Науауи да соны айтып жатыр. Егер имам намазда тек қана бір жағына сәлем берсе, екінші жағына сәлем бермесе, онда артындағылар өздері екінші жаққа сәлем береді дейді. قال القاضي أبو الطيب الطبري من أصحابنا وغيره. Қази Абу Тайиб ат-Табари, Шафи мазхабының имамы, және басқалар айтқан дейді, бұл Шафи мазхабында: إذا سلم الإمام فالمأموم بالخيار إن شاء سلم في الحال وإن شاء استدام الجلوس للدعاء وأطال ما شاء والله أعلم. Егер имам сәлем берсе, онда артынан еруші ерікті дейді. Қаласа қосылып сәлем береді, қаласа дұға жасауға, ары қарай ұзақ дұға айтып отыра береді, қалағанша созып, одан кейін барып өзі сәлем береді дейді. Өзі сәлем береді деп айтқан. Аллаху алям, Алла білушірек дейді. Енді жалпы Шафи мазхабында өзі имамның намазы мен артынан ерушінің намазы бөлек. Осы нәрсені біз біліп алайық. Біздің мазхабта сіз намазыңызды былайша айтқанда имамға тапсырасыз. Имамға тапсырасыз, имамның намазы мен артынан ерушінің намазы бір. Сол үшін екеуінің ниеті де бірдей болу керек, намазы бірдей болу керек деген сияқты осындай бір мәселелер бар. Ал бұлар басқа мазхабтарда, мысалы Шафи мазхабында имамның намазы бөлек, артынан ерушінің намазы бөлек, екеуі тек қана әрекетте бірігеді. Сол үшін де оларда бағанағы құлақ қағып, қол байлағаннан кейін имам фатиханы оқып болады. Фатиханы оқып болғаннан кейін кішкене пауза ұстайды. Сол кезде артынан ерушілер фатиханы іштей оқып алады. Оларда фатиханы да оқиды. Одан кейін әрбір әрекетті өз алдына жеке жасайды. Сол үшін де ол мазхабтарда мысалы біреу не оқып жатыр делік. Мысалы екінді намазын оқып жатыр. Сіз келесіде артына тұрып, бесін намазына ниет етіп оқи бересіз. Мысалы сіз бесінді оқыған жоқсыз. Ол өзінің ниетімен екінтін оқи береді, бірақ әрекет бір ғой. Ол да 4 ракат, сіздіңкі де 4 ракат. Сіз бесінге ниет етесіз, сөйтіп оқи бересіз. Немесе бағанағы нәпіл намаз оқып жатқан адамның артына үйіп намаз оқи береді. Немесе мысалы бір имам, ол мазхабтарда бір жамағатқа имам болады да, мысалы бесінге имам болды, сөйтеді де барып екінші жамағатқа тағы да имам бола береді. Бізде ол дұрыс емес. Неге? Өйткені ол бірінші намазды оқыған кезде, бесінді оқыған кезде парызды оқыды ғой, оның мойнынан түсті. Енді екінші намаз не болмайды, оған парыз емес. Оқитын болса нәпіл болады. Бірақ енді біреулердің артына қосылып оқуға болады ма? Біреудің артына қосылып оқуға болады. Мысалы сіз бесін оқып қойдыңыз, сөйтіп біреу келді, бесін оқымақшы. Сізге айтып жатыр: жаныма тұр, сауабым көбірек болсын деді. Сауабым көбірек болсын деді. Бұны не дейді? Хадистің тілінде садақа беру дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бірде бір кісі жамағатқа кешіп келіп намаз оқиын деп жатқан кезде сахабаларға айтты: кім мынаған садақа бергісі келеді деді.
сонда Абу Бәкір радиаллаху анху болу керек. Мен деген кезде бар онда қосылып бірге намаз оқы деді. Неге? Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан, бір адамның намазынан екі адамның намазы жақсы, екі адамның намазынан үш адамның намазы жақсы деді. Жамағат қанша көп болса сонша жақсы. Сол үшін де мысалы сіз бесінді оқып қойдыңыз, бесінді оқып қойғаннан кейін біреу келіп бесінді оқымақшы, сізге маған қосылып оқысайшы, сауабым көбірек болсын деді. Енді екі адам болып оқиды ғой. Сол кезде сіз оған үйіп оқи аласыз. Ол сіз үшін не болады? Нәпіл намаз болады. Нәпіл намаз болады. Енді тура солай мысалы екінтіні оқып қойдыңыз. Екінті деген асыр намазы ғой. Иә. Екінті намазын оқып қойдыңыз, артынан біреу келіп тағы да екінті кел маған қосыл дейді. Қосылуыңызға бола ма? Ау? Қосылуға болмайды. Неге? Өйткені иә, екінті намаздан кейін нәпіл намаз оқылмайды. Енді осындай жағдайларда біздің мазхабта мысалы имамның енді артынан ерушінің намазы төмен болса бола береді, ал бірақ июшінің немесе бас имамның намазы жоғары тұру керек. Демек сіз нәпіл оқитын адамға үйі алмайсыз. Парыз оқитын адам, намаз оқитын адамға үйі алмайды. Оларда бола береді. Неге? Өйткені әрқайсысының намазы бөлек. Бізде имам мен артынан июшінің намазы бір намаз. Сол үшін де сіз қырағатты да ол кісіге тапсырасыз. Имамның қырағаты артындағы июшінің қырағаты дейді. Тура сол сияқты имам сәлем беріп шығып кете береді, артындағылар ұзағынан отырып дұғасын жасай береді. Имам Науави рахмаулла соны айтып жатыр. Енді бұл мәселелер жалпы фихи мәселелер, оны арнайы иншалла кейін тағы да қосымша фих сабақтарында үйреніп жатармыз. 16-шы бап, келесі бап, бабу ма яқулуху ар-раджулу иза калламаху инсанун ва хуа фис-салах. Егер бір адам сөйлесе, сіз намазда кезде не айту керек? روينا في صحيحي البخاري ومسلم عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من نابه شيء في صلاته فليقل سبحان الله. إمام بخاري және муслимдер Сахл ибн Саад деген сахабаны риуаят еткен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, егер бір адамға намазда бір нәрсе болса, онда субханалла деп айтсын дейді. Имам шатасқан кезде де не дейсіз? Субханалла деп айтасыз, шатасып жатса. وفي رواية في الصحيح إذا نابكم أمر فليسبح الرجال وليصفح النساء وفي رواية التسبيح للرجال والتصفيق للنساء. Тағы бір сахих риуаятта келген дейді, егер бір нәрсе болса, ерлер тәсбих айтсын, әйелдер не қылсын дейді? Яғни қолын сыртынан осылай ұрсын дейді. Тағы бір риуаяттарда ерлерге тәсбих, әйелдерге тасфиқ дейді. Тасфиқ деген негізгі мағынасы шапалақ ұру, бірақ намазда имамдарымыз сыртынан ұру деген. Қолын байлап тұрып, қолын жіберіп, былай ұрмайды. Қалай байлап тұрған болса, сыртынан тек қана осылай ұрады. Демек, намазда да әйел адам даусын шығармайды. Ер адамдарға даусын шығармайды, егер артында тұрған кезде. Мысалы, әйеліңіз сізге үйіп тұр, үйде. Сіз намазда шатасып кетсеңіз, әйеліңіз не істейді? Шатасқаныңызды білдіру үшін. Мысалы, екінші ракатта сіз шатасып, салауатты айтып, сәлем берейін деп жатырсыз. Үшінші ракатқа тұруыңыз керек. Сол кезде әйеліңіз не істейді? Бағанағы қолының сыртынан ұрады. Ер адам сияқты артында тұрып, Аллаху акбар деп, немесе бағанағы субханалла деп, сізге олай білдірмейді, сіздің қателесіп жатқаныңызда. Неге? Өйткені жалпы әйел адамдардың намазы жасырын болуға негізделген. Жасырын болуға негізделген. Сол себепті тіпті бағанағы қолын байлаған кезде де ерлер сияқты, мысалы, кіндігіне қойып тұрмайды, көкірегін жауып тұрады, рукуда да жинаңқы тұрады, сәждеде де жинаңқы тұрады, отырған кезде де солай. Олардың намаздағы әрекеттерінің барлығы жасырындыққа, сыпайылыққа негізделген. Және оған қатысты сахабалардан көптеген риуаяттар келген.
өкінішке қарай қазір енді кейбіреулер жоқ, ешқандай айырмашылық жоқ деп, олар да тура солай ерлер сияқты оқу керек деп осындай бір сөздерді айтып жатады. Осы Қазақстанда бір мешітте, Шымкентте дейік, картаны кішкене жақындатайық та бетіп, өзі басқан кезде кішкене өзі жайлап, неде местоположение бір нәрсе жіберген кезде бірінші үлкен болып тұрады да, кейін нақтыласаңыз жақындайды ғой. Енді Қазақстанда деген кезде сізге үлкен территория елестесе, Шымкентте дейік, енді ар жағын нақтыламай ақ қояйын қай жерде екен. Бір кездері бір ұстаз сабақ берген, кішкене әйел ұстаз, бағыты сәләфилік екен. Енді ол жерде оны имам да дұрыс білмейді, әлі ол бұйрық мәселесі реттелмеген, сол бір 2000 жылдардың басында ғой, енді сәләфилік біздің елде бас көтеріп келе жатқан кезде. Сөйтіп әйелдер келіп, ол әйел кісіден сабақ алады. Еркектерді бірінші этажда оқыса, әйелдер екінші этажда астында оқиды екен. Сонымен үстінде имам уәләддалин деген кезде астында әйелдер барлығы әмин деп кәдімгі айқайлап, енді ол кезде сондай кез ғой, кәдімгі жоғарыда ер адамдарға естіледі екен да, бәрі таңғалады дейді, қай жақтан шығып жатыр мына әйелдердің дауысы деп. Ал негізінде әйел адамдардың әрекеті намазда жасырын болуға негізделген. Сол себепті имамдықтың өзі де әйелдерге макрух деп ғұламаларымыз айтқан. Келесі тақырып бұл 17-ші баб, бабул әзкари ба'да салах, намаздан кейінгі зікірлер бабы. Имам Науауи рахимахуллах айтады: "Ажма'ал уламау аля истихбаби зикри ба'да салах." Бүкіл ғұламалар бір ауыздан намаздан кейін зікір айту мустахаб деп айтқан дейді, немесе намаздан кейін зікір айтудың мустахаб екендігіне бір ауыздан келіскен. Яғни ғұламалардың арасында бұл мәселеде не бар дейді? Ижма бар дейді. Ижма дегеніміз бұл ғұламалардың бір мәселеге бір ауыздан келісуі. Негізі усул фих деген арнайы пән бар. Усул фих деген бұл Құраннан, хадистен жалпы қалай үкім алынады, сол мәселені қарастыратын, зерттейтін бағыт. Сол жерде діндегі құжат дейді. Бірінші Құран, екіншісі сүннет, үшіншісі ижма дейді. Ижма деген ол усул фихтағы анықтама бойынша ғұламалардың бір мәселеге, фихи мәселеге бір ғасырда бір ауыздан келісуі. Яғни барлығы бір мәселеге тоқтайды, барлығының пікірі бір жерге тоғысады. Енді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Менің үмбетім адасушылықта бірікпейді" дейді. Үмбетім деген кезде бұл жерде үмбеттегі ғұламалар. Өйткені үмбеттің бетке тұтарлары, олардың өкілдері, былайша айтқанда, бұл кімдер? Ғұламалар. Қарапайым халық емес, ғұламалар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ислам ғұламаларының адасушылықта бірікпейтіндігін айтып жатыр. Алла тағала барлығын адасушылықта біріктіріп, ислам ғұламаларының барлығы бірдей адасып кетпейді. Ондай нәрсе болмайды. Енді бір мәселені айтып жатса ғұламалар бір ауыздан, онда ғұламаларымыз айтады, бұл худжатун қатиа дейді, яғни үзілді кесілді құжат болып табылады. Үзілді кесілді. Ешқандай күмән келтіруге болмайды. Тіпті имамдарымыз айтады, ижма дейді, ижма. Бұл мысалы бір хадис келеді. Хадисте былай деп тұр. Ал бүкіл ғұламалар басқаша айтып тұр. Ол кезде біз нені аламыз? Хадисті аламыз ба, немесе ғұламалардың пікірін аламыз ба? Біз ғұламалардың пікірін аламыз. Неге? Өйткені егер бүкіл ислам ғұламалары басқаша айтып тұрса, мына жерде бір хадисте былай деп кеп тұрса, демек ол хадисті мансұқтайтын, үкімін жоятын, немесе оны
басқаша түсіну керектігін білдіретін бір аят хадистер бар. Өйткені ислам ғұламалары, мужтахид ғұламалар бір ауыздан бағанағы пайғамбарымыздың хадисін тастап хадиске қайшы пікір айтпайды. Жоқ, мен ғұламалардың пікірін алмаймын, пайғамбарымыз маған Құран мен сүннетті тастап кеттім, сол екеуінен жақсылап бекем ұстасаң адаспайсың деген маған ғұламалар керек емес. К черту деп мысалда бір егер орысша сөйлейтін біреу болса, сөйтіп мен хадисті алам дейтін болса, ол адам адасады. Ол адам адасады. Неге? Өйткені жалпы Құран хадистен үкім алуға сіз бен біздің ешқандай ақымыз жоқ. Және біз Құран хадистен тікелей үкім алып амал ететін болсақ, амалымыз дұрыс болған күннің өзінде Алла тағаланың алдында күнәһар боламыз. Неге? Өйткені біз шамамыз келмейтін нәрсеге ұрындық. Шамамыз келмейтін нәрсеге, әліміз жетпейтін нәрсеге ұрынғанымыз үшін Алла тағаланың алдында күнәһар боламыз. Бұл не дейді? Біреудің мақамына өзің жете алмаған, сол ғұламалардың мақамына ұрыну болып есептеледі. Бұл адасушылық. Сол үшін де жалпы сіз бен біздің міндетіміз бұл ғұламаларға еру. Құраннан, хадистен өзінше үкім іздеу емес. Үкім іздеу емес. Мысалы, сізге Құраннан, хадистен зерттеп келіп, қалай болатындығын мазхаб имамдар кітаптарында жазып кетті. Сіздің міндетіңіз соны оқисыз, жаттайсыз. Біріншісінде, мысалы, бағана қысқаша кітаптардан бастайсыз. Егер білім жолына түскіңіз келсе, араб тілін үйренесіз, тағы басқа да сондай Құран жаттайсыз, хадис үйренесіз, тәжвидіңізді дұрыстайсыз. Және ең бірінші қысқа кітаптар болады, сол кітаптан бастайсыз. Дәреттің, мысалы, дәреттің шарты төртеу. Дәреттің шарты төртеу. Сіз солай жаттайсыз. Жүзді жуу, қолды шынтақпен қосып жуу, басты 1/4 масих тарту, аяқты жуу. Соны жаттайсыз. Одан кейін дәреттің сүннеттері деп жаттайсыз. Намаздың бағанағы ішкі 6 парызы, сыртқы 6 парызы деп жаттайсыз. Бұлай деп. Соның барлығын жаттайсыз да соған амал етесіз. Бұл кезде сіз не үшін намаздың дәреттің парызы 4, не үшін 5 емес, ниет қайда қалды? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям амалдар ниетке байланысты деген, не үшін мына жерде ниет шарт емес деген ондай сұрақтарды қоймайсыз. Неге? Өйткені сіздің оған деңгейіңіз жетпейді. Ол мәселені ғұламалар күрделі кітаптарда талқылаған. Сіздің міндетіңіз қазір тек қана нәтижені, үкімді жаттау. Одан кейін ол деңгейден өтетін болсаңыз, келесі деңгейде сізге сол үкімдердің дәлелдерін қысқаша жаттатады. Сөйтіп сіз соларды жаттап шығасыз. Одан тағы да жоғарыға көтерілетін болсаңыз, күрделірек етіп, кеңірек сізге тағы да ол мәселелердің, үкімдердің дәлелдерін кеңірек жаттатады. Тағы да оқисыз, үйренесіз. Одан кейін келесі деңгейде басқа мазхабтардың көзқарасымен танысасыз. Одан тағы да дамып жатсаңыз, олардың дәлелдерін оқисыз. Одан кейінгі деңгейде біздің имамдарымыз бен олардың бағанағы имамдарының арасындағы дәлелдерді таластырады. Мыналар не деді, оған біздіңкілер қалай жауап берді, олардың айтып жатқанын біздің имамдарымыз қалай түсіндірді. Сөйтіп барып, сол кезде сіз бұл мәселелерді түсінесіз. Мен кезінде бастап жатқан кезде неге мынандай деп сұрақ қойған едім, оның жауабы мына жерде тұр екен ғой деп. Бірақ оған сіз қашан жетесіз? Оған жетем дегенше сабырыңыз жетсе, бір 10 жылдан кейін жетесіз. Ал біздіңкілер не істейді? Субханалла, мына жерде хадисте былай деп тұр ғой, мына жерде мынандай деп тұр ғой. Сен кімсің, сен ондай әңгіме айтатын? Сенің міндетің имамның артынан еру. Дәлелін кейін біліп жатсаң, нұр үстіне нұр, білмесең, ол сенің міндетің емес. Бізде әлгі жігіттер бар ғой қазір. Намаз пророка, тағы басқа бір хадистің кітаптарды оқып алады да, мен хадиске еріп жүремін дейді. Сен хадиске еріп жүрген жоқсың, сен сол кітапты жазған кісінің мазхабына еріп жүрсің. Себебі ол кісі өзінің мазхабына сай етіп сол хадистерді келтірді.
сол хадистерді түсіндірді, сен соған еріп жүрсің. Кім айтты саған одан басқа ол тақырыпқа қатысты хадис жоқ деп? Кім айтты одан басқа талқылау жоқ? Кім айтты одан басқа ғұламалардың ол хадистерге түсіндірмесі жоқ деп? Бар, бірақ сен олармен танысқан жоқсың. Тек қана соның көзқарасын оқып алдың. Соның көзқарасын Құран хадиске болған. Құран хадистің орнына қойып қойдың. Сөйтесің де айтасың, мен Құран мен сүннетпен жүрмін дейсің. Жоқ, сен Құран мен сүннетпен жүрген жоқсың. Сен сол бағанағы кеше дүниеден өткен бір ғалымның, кейде кейбіреулерінің ғалымдығының өзі ғалымдығына қатысты сұрақ белгісі болады. Сен соның артынан еріп жүрсің. Тура сол сияқты біз пайғамбарымыздан кейін, бірнеше жылдан кейін туылған, кішкентай бағанағы жас кезінде кейбір сахабаларды көрген, жүздеген табииндерден білім алған имамның артынан еріп жүрміз. Пайғамбарымыздың өзі куәлік беріп кеткен, ең жақсы ғасыр менің ғасырым, одан кейінгі ғасыр деп куәлік берген ғасырда өмір сүрген имамның артынан еріп жүрміз. Осыдан ақ білуге болады кімнің пайғамбарымызға жақын екенін, кімнің пайғамбарымыздан ұзақ екендігін. Әл-мухим, бастысы тақырыбымызға оралайық. Имам Науауи рахмаулла айтады: «Ажма'ана уламау аля истихбаби зикр ба'да ас-салла». Намаздан кейін зикр айтудың мустахаб екендігіне бүкіл ғұламалар бір ауыздан келіскен. وجاءت فيه أحاديث كثيرة صحيحة في أنواع منه متعددة فنذكر أطرافا من أهمها. Оған қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан көптеген сахих хадистер келген. Соның біз бір бөлігін қазір айтып кетеміз дейді. Пайғамбарымыздан қандай зікірлер келген. روينا في كتاب الترمذي عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الدعاء أسمع. إمام ترمذي رحمه الله أبو أمامة الباهلي деген сахабадан риуаят етеді. Имам Термизи өзі тікелей ол кісіні естіп жатқан жоқ, себебі имам Термизи табиин емес. Бірақ иснады бағанағы шежіресі соған барады. Яғни имам Термизи пәленшеден, ол түгеншеден, ол бағанағы табииннен, табиин Абу Умамадан. Ол кісі айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға сұрақ қойылды: Я Расулаллах, Алланың елшісі, дұғалардың қайсысы тезірек естіледі? Тезірек естіледі. Айю дуай асма, немесе жақсырақ естіледі. Бұл жердегі жақсырақ естіледі деген сөздің мағынасы, яғни қабыл болуы тезірек деген мағынаны білдіреді. Болмаса Алла тағалаға барлық нәрсе бірдей, Алла барлығын естиді, көреді, біледі. Аллаға еш нәрсе жасырын емес. Алла тағала естігенде біз сияқты, мысалы біз қаттырақ сөйлесе естиміз, жайрақ сөйлесе қиналып естиміз, ішінен сөйлесе естімейміз деген сияқты ондай нәрсе жүрмейді. Алла тағалаға барлығы бірдей. Қатты сөйлегеніңде, жай сөйлегеніңде бірдей. Және сондай-ақ бағанағы Алла тағалаға жаратылыстың арасындағы ең үлкені аршы дейтін десек, енді ең үлкен жаратылысы аршы ғой. Алла тағалаға аршын жаратумен бір жаратылыстағы ең ұсақ нәрсе дейтін болсақ, соны жарату екеуі бірдей. Екеуі бірдей. Мынадан гөрі жеңілірек деген нәрсе жоқ. Енді Құранда Алла тағала кейбір аяттарда «Вахуа ахуану алейх», ол Аллаға жеңілірек деген кезде ғұламаларымыз түсіндіреді, сендердің пайымдауларыңа салатын болса, солай болу керек деген мағынада. Бұл жерде Аллаға мынау жеңіл, мынау одан жеңілірек деген нәрсе жоқ. Алла тағалаға оны ешқайсысы еш нәрсе тұрмайды. Қала, сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: Жауфул лейлил ахир. Жауфул лейлил ахир, немесе жауфул лейлил ахир. Жауфи, жауфу түннің соңғы бөлігі деді. Ва дубурус салаватил мактубат, немесе ва дубурис салаватил мактубат. Және парыз намаздардан кейін. Парыз намаздардан кейін. Енді парыз намаздардан кейін деген сөзді қалай түсінеміз? Парыз намаздардан кейін деген сөзді біздің имамдарымыз 5 уақыт намаз деп түсіндірген. 5 уақыт намаз бұл парыз намаздар. Демек пендеге 5 уақыт намаз парыз.
Ал енді 5 уақыт намаз деген кезде оның парызы бар және несі бар? Сүннеті бар. Парызы және сүннеті бар. Сіз 5-нің бірінші 4 ракат парызын оқисыз, кейін сүннетін оқисыз, кейін 2 ракат тағы да сүннетін оқисыз, парызын оқисыз, кейін 2 ракат сүннетін оқисыз, сонымен 10 ракат парыз намазы иә. 5 деген сізге парыз етілген намаз сонымен толық болады. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан келген дубурос салауатил мактубат деп келсе, парыз намаздардан кейін деп біздің имамдарымыз 5 уақыт намаздан кейін деп түсіндіреді. Кейбір ғұламалар оны тікелей парыз намаз деп түсіндіреді. Парыз намазы, яғни таңның парызы, 5-нің парызы, 2-нің парызы, ақшамның парызы, құптанның парызы деп, сол үшін олар парыздан кейін зікірге отырады. Ал бірақ біздің имамдарымыз парыз намаздар деген кезде 5 уақыт намазды толығымен түсінеді. Сол үшін де зікір бұл намазды толық тамамдағаннан кейін болатын дүние дейді. Алланы зікір ету намазды толық тамамдап болғаннан кейін болады дейді. Бұл жерде хадисті түсіну мағынасы ғана. Біздің имамдарымыз парыз намаздар деген кезде толығымен алады. 5 уақыт намаз парыз, дұрыс па? 6 уақыт намаз парыз емес қой. 5 уақыт намаз парыз намаздар. Одан басқа бізде нәпіл намаздар бар. Ал бірақ күніне 5 уақыт намазды Алла тағала сізбен бізге парыз етті. Демек сол намазды тамамдап боласыз да, одан кейін артынан отырып зікір жасайсыз дейді. Қала Тирмизи хадисун хасан, имам Тирмизи бұл хасан хадис деген. Хасан деген бізде сахих, хасан, даиф деп бөлініп жатады хадистер. Яғни фихта құжат ретінде жарамды хадис. Бұл хадистің деңгейі, хасан хадис деген. وروينا في صحيحي البخاري ومسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Ибн Аббас радиаллаху анху айтады. Ибн Аббас бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жас сахабаларынан. Аббас радиаллаху анхудың баласы, пайғамбарымыздың былайша айтқанда бауыры, інісі және ғұлама сахабалардың бірі. Әсіресе пайғамбарымыз Алла тағала оған алимху тәуил деген дұға жасаған. Фақиху фиддин ва алимху тәуил, дінде ғалым ет және оған тәуилді үйрет деген. Тәуил деген бұл жерде Құранның тәпсірі деген мағынада. Ибн Аббас радиаллаху анхумадан осы тәпсір саласында көптеген риуаяттар келген. Сондай сахабалардың бірі. Ол кісі жас кезінде дос айтып береді, кейін кітаптарда келеді. Досына келеді ғой, жүр кеттік досым, үлкен алдымызда ғұламалар жүр, барып солардан сабақ алайық, бір нәрсе үйренейік дейді. Сонда әлгі дос айтады, осынша ғұлама жүр, ұлы үлкен ғұламалар, пайғамбарымыздың жанында кәдімгі 10 жылдан, 15 жылдан, 20 жылдан бері жүрген сахабалар бар. Әбу Бәкір радиаллаху анхуды алсаңыз, мысалы 23 жыл десек, 23 жылдағы болады. Сол 23 жылдан бері жүр. Али радиаллаху анхуды тура сондай бірден пайғамбарымызға иман келтірген. Көп ұзамай, мысалы кімдердің өздері де 23 жыл дағуатшыл деп алатын болсақ, Умар ибн аль-Хаттабтың өзі мысалы 20 жыл жанында жүрді. Неге өткені? Ол кісі исламды қабылдағаннан кейін бірден ашық дағуатқа шықты ғой. Сондай сахабалар жүр. Сен кімсің, мен кіммін, бізді кім керек етеді дейді. Бізді кім керек етеді, кім бізден білім алады деген сөзді айтады. Сөйтіп Ибн Аббас радиаллаху анхума, жарайды онда, білім алмайым десең, өзің білесің деп, өзі барып сахабалардан білім алады. Кейін уақыт өтіп, әлгі үлкен ұлы сахабалар қайтыс болып, әлгі жас сахабаларды
үлкейіп, адамдар солардың алдына келеді. Солардың алдына келіп, солардан мәселе сұрап, солар пәтуа беруге отырады. Сонда әлгі досы сырттан қарап, адамдар алдында үймелеп, соларға сабақ беріп, пәтуа беріп жатқан кезде айтады екен, сыртынан қарап тұрып: Ибн Аббастың бас істеді кезінде, бас істеп кетті, менің басым істемеді, ақмақ болдым, маған келіп кезінде осылай деп айтып еді, жүр білім алайық солардан деп. Сонда мен айтып едім, сондай үлкен сахабалар тұрған кезде сен, мен кімге керек боламыз деген сөзді айтып едім. Уақыт деген бір орында тұрмайды екен. Міне енді біз үлкейдік, біз адамдардың алдына шықтық. Мен де білім алғанда, мен де қазір адамдарға әйтеуір пайдамды тигізіп осылай пайғамбарымыздың жолын жалғастырар едім деген сөзді айтқан дейді. Сол үшін уақыт солай. Бүгін біреулер отырса, ертең соны алдында отырғандар сол жерге отырады. Сол Ибн Аббас радиаллаху анхума айтып жатыр. Енді бұл сол жас кезінде ғой. Жас кезі ойнап жүр, кейде намазға қатыспайды, жамағат намазына сыртта ойнап жүреді. Сол кезде айтады ол кісі: Kuntu a'rifu inqida'a salati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bit-takbir wa fi riwayati Muslimin kunna. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның намазының біткенін тәкбирдің даусынан білетін едім дейді. Имам Муслимде келген риуаятта біз білетін едік деп көпше түрде айтады. Енді бұл жерде өз сияқты жас балаларды айтып жатыр да. Неге? Өйткені үлкендер сыртта жүрмейді ғой, үлкендер барлығы намазға қатысады, жамағат намазында болады. Ал Ибн Аббас радиаллаху анхума жас балалармен жүреді. Тәкбірдің дауысы шығып жатса, мысалы түскі намаз, ол жерде қырағаттың дауысы шықпайды, дұрыс па? Екіншіде қырағаттың дауысы шықпайды. Намаздың біткенін сол бағана тәкбірдің даусынан, яғни Аллаху акбар, субханалла деп жатқан сөздерден еститін едік дейді. وفي رواية في صحيحيهما عن ابن عباس رضي الله عنهما. және имам Бухари және Муслимде тағы да келеді Ибн Аббас радиаллаху анхумадан: أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال ابن عباس: كنت أعلم إذا انصرفوا بذلك إذا سمعته. Ибн Аббас радиаллаху анхума айтады: намаз біткен кезде дауыстап Алланы зікір ету, бұл парыз намаз біткен кезде пайғамбарымыздың дәуірінде болатын еді дейді. Және Ибн Аббас тағы да қосып айтады, сол риуаятта адамдардың намаздан тарап жатқанын, намаздың біткенін сонымен білетін едім дейді. Мысалы сіз қазір сыртта кетіп бара жатырсыз, намазға үлгермедіңіз. Немесе намаз көлігіңізбен сыртта неде тұрсыз? Бағдаршамда тұрсыз. Төмен көше қалай аталады бізде? Назарбаев көшесінде, немесе мынау жанындағы көшеде тұрсыз. Дауыс естіп жатырсыз. Мысалы, субханаллах деді. Бір кез альхамдулиллах деді. Сіз нені білесіз? Одан нені білесіз? Намаздың біткенін білесіз. Намаздың бітіп, адамдардың Алла тағаланы зікір етіп жатқанын білесіз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның заманында да тура солай сырттағылар намаздың біткенін осылай зікірдің дауысы шыққан кезде білетін еді. Демек, бұл нәрсе пайғамбарымыздың кезінде де болды. Біздің әлгі бауырларымыз айтқандай, ассаламу алейкум рахматулла, ассаламу алейкум рахматулла десе, имам болдық, бәрі ішінен тек қана өзімен өзі бүйтіп отырып, жеке отырып, бағанағы зікір айтып, сонымен тұрып кететін еді деп жатқан жоқ. Керісінше, намаздың біткенін сол дауыстап айтылған зікірден білетін едік дейді. Бізде де солай білесіз ғой, сыртта кетіп бара жатсаңыз, мысалы микрофоннан, егер үндемей тұрса, білмейсіз, намаз болып жатыр ма, не болып жатыр білмейсіз, дұрыс па? Оқып жатыр ма, оқып жатқан жоқ па? Енді қазір микрофон бар, айтар Аллаху акбар, сами Аллаху лиман хамида деп жатса, намаздың оқылып жатқанын білесіз. Ал басқа уақыт, егер не болмаса, микрофон болмаса, біле алмайсыз.
Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кезінде сол зікірлерден, дауыстап айтылған зікірлерден намаздың біткенін сахабалар айтып жатыр. Жас сахабалар біз білетін едік дейді. Демек, бұл дүние пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кезінде болған дүние. Үндемей бізде отырады ғой, мысалы үндемей отырады, бір кезде қарасаң, қолымен бүйтіп санап отырады. Енді санай берсін, жақсы. Бірақ көз алдында ол елестетіп жатыр да, тура солай. Мына жақта астағфирулла деп, немесе субханалла деп, альхамдулилля, аллаху акбар деп, мысалы имам дауысын шығарып жатыр. Мына жақта бір кучка бидғатшылар отыр. Ал өзі мына жақта тура пайғамбарымыз заманындағыдай көз алдына елестеп жатқан шығар. Сол Мәдинада отыр өзі, пайғамбарымыз алдында намаз оқып, сол намазын оқып болды да, бағана бүйтіп санап отыр. Жақсы, сана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан келген, бірақ жалпы санау дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам намаздан шыққан кезде, яғни намазын тамамдаған кезде 3 мәрте Алладан кешірім сұрайтын еді дейді. Истағфара деген, яғни астағфируллах деп айту. Астағфируллах деп 3 рет айтатын. Кейін Аллахумма антассалам ва минкассалам табаракта зал жалали вал икрам деп айтатын еді дейді. Біз парыздан кейін, намаздардан кейін жалпы айтатын дұға. Қила лил Ауза'i ва хуа ахаду руатил хадис. Имам Ауза'иден сұраған, ол кісі осы хадисті риуаят етіп жатқандардан. Имам Ауза'i деген үлкен ғұлама, ол кісі қазіргі Ливан мемлекетінде жерленген. Осы хадисті риуаят етіп жатқан кісілердің бірі, сол кісіден сұраған, кайфал истиғфар? Пайғамбарымыз Алладан кешірім тілеген деп айтылып жатыр ғой. Ол қалай деген кезде астағфируллах деп айтқан. Яғни осылай астағфируллах деп 3 рет айтасың, одан кейін Аллахумма антассалам ва минкассалам табаракта зал жалали вал икрам деп солай айтасың дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам демек намазды бітірген кезде ең бірінші айтатыны осы астағфируллах болған. Енді одан кейін тағы да қандай дұғаларды айтқан, енді мына жерде біраз дұғаларды келтіріпті. Оны Алла нәсіп етсе, келесі дәрісімізде үйренетін боламыз. Алла тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика ашһаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илейк.